Қымбатты көрермен, кеше мен қызық ақпаратты естідім. Айтудың өзі де бір қызық үшін. Біздің кей жігіттер бұғы жануарының қанын ішеді екен. Не үшін біз алдымен экранға назар аударайық, иә? Бүгін Чапай ауылына келіп, Чапай ауылында мәдениет үйінде жұмыс істеген. Бүгін жұмыстан шығу туралы өтінішімді жазып, Назарбайдың үйіне шаңырағына келдім. Назарбай, сол өздеріңіз білетінде бұғының қанын ішейін отыр. Міне. Бұғының қаны. Так что, қыздар, Назарбай мықты. Бізге осындай видео келіп түсті дайректіңізге. Бәрімізді таң қалдырып жатыр. Негізі емдік қасиеті бар дейді жігіттер. Қандай, не Назарбай, рас па? Өзім айтам өтсем, енді мен көп жылына шығып тұрам. Адамның энергиясын тастат, жақсы болады, еркін боласың. Сосын бәрі өңінде жалпы айтсам, циркуляция жасайды, қанды тазалайды. Адамның почкасына пайда. Сосын адамда еркіндік болады, жа батылдық. Мен енді Жәнелде қанымға сөз айттым ғой. Оның өзі бір бұғының әсері бар ма деп ойлаймын. Қан әсер еткен болар деп отырсыз, иә? Мүмкін еркіндік бар. Әлеке, Әлімжан, не дейсің? Бұндай болып кететінін қайдан білейік? Енді біздің Назарбайдың айтуы бойынша бұл күш қуат береді екен негізі адамға. Жалпы күш қуат бергенде енді жалпы адамның организмін тазалайды екен, жалғыз қан тамырларын кең жақсы жүруіне, бүйрекке соның бәрін әсер бар екен. Маған ішесің бе деді, мен ішкен жоқпын енді. Бірден оны ішу оңай емес қой. Иә, бірақ Назарбайдан сұраймын, Назарбай бұл тек қана ер адамдар ішу керек пе, әлде қыз балаларға да бола ма? Негізі ер адамдар іші жақсы. Білмейді екен, бірақ бұны негізі менің естуімше бұл әйел адам ер адам деп бөлетін нәрсе емес. Шынымен де бұғының қаны ма? Иә, бұғының қаны деп жатыр. Енді біз студиямызға алдыртайын деп жатырмыз негізі. Өзі бізге тіпті түсірілім алаңына да алып келеді екен Назарбай. Мен құлағыма қазір қыздар айтып жатыр. Алып келіңіздерші қыздар, көрейік. Андай ыдыстарға толтырып алыпсың, иә. Бұның барлығын бірден ішесің бе сонда, қалай? Жоқ, үлкен қасық бар. Микрофон, микрофонымыз қайда? Әлімжан? Бұны негізі азанда ашқарынға бір үлкен қасықпен ішем, темір қасықпен. Сосын кешке және ашқарынға ішем. Азанда кешке екі мәрте, екі мезгіл ішем. Адам өзі бойымды еркіндік тасиды, энергиям тасиды, Аллаға шүкір. Өзімді энергиям конкретно болады, бір сөз айтқанда. Жарайды, түсінікті ғой, ал енді үйде өзің іше бер. Студияға неге келіп жүрсің? Біреуге беріп жүрсің бе осында? Өзімді ішіп жүрім кешке. Әр кезде үйге кеш барған кезде туысқандар үйіме барып қалам, сол уақытта мен өзім. Қасындағы достарыңнан ішетіндер бар ма осы студияда? Жоқ. Өзің ғана? Иә, өзім ғана ішемін. Енді іш деп әлекеңе ұсыныс тастап жүрмін негізі, Алмасқа. Алмасқа? Алмасқа керек сол. Иә, Алмасқа керек. Алмас тәреңде сұрайды менен бір ауыз. Әлеке, әлеке қайдан тапсақ болады деп, мен тауып беремін, ренжіп. Бауырым үшін тауып беремін. Алмас? Әлекеңе керек, қартайып қалған уже 35-ке келді. Бұның қаншалықты? Әлеке? Қаншалықты рас екені негізі белгісіз. Бұны менің естуімше, мен сөйлеп алайын. Мен сені ойлаймын ғой, бауырым. Менің естуімше бұны мына не жақта, Өскемен жақта бұғылардың кәдімгідей мүйізін кесіп, мүйіздің ішіндегі қанды сол кесілген моментте бірден ішу керек екен негізі. Ал бұның басқа денесіндегі қанды негізі ішуге рұқсат етілмеген ау дейді медицинада. Мен солай естігем. Түсінікті, Әсел. Мен негізі медицина жағына айтып кетейін, противопоказаниясы өте көп. Қан қою болған кезде
қант диабетін шақырту мүмкін, давление көтерілу мүмкін, зренияға қатты әсер ету мүмкін, басқа, бастағы сосудтардың барлығы қысылып, басқа қан жүрмей, жүрек тоқтап қалу мүмкін, тахикардия, брахикардия, болмаса стенокардия шақырту мүмкін. Сондықтан Базарбай, Назарбай, кешім сұрайым, Назарбай, оны ішуі қажет жоқ. Негізі жануардың қанын ішуі ол жаман нәрсе. Жалпы дегенде ер адамы азамат ішу керек дейсіз, оған мен мүлдем қарсымын, өйткені ол денсаулыққа қатты әсер етеді. Жануардың қаны өттің қоюлығына қатты әсер етеді. Сондықтан өттің жұмыс істемеу, және де бауырдың жұмыс істеу, почкаларыңызға наоборот отказ беріледі. Сондықтан мен сізге өзім айтатын, седалищный нервқа беретін болсаңыз, екі аяғыңызды жүрмей қалады. Күнде ішпеймін ғой оны, жыл сайын. Бір уақытта шашып күнде ішпегендігіңіз бар. Күнде ішемін дедіңіз ғой жаңа. Жоқ, енді мен енді жылына. Жылына біреу алам болды. Назарбай. Сен жасыңда енді жап жас жігітсің ғой, енді 30-ға толған жоқсың әлі. Сенің жасыңда бұғының ғаны былай тұрсын, аспирин ішкеннің өзі ұят қой, айналайын. Андағы шынымен де ол 40-қа келіп, 50-ге келіп, андай ол сіздің жасқа келіп, қандай ішіп атсаң енді, ана бойымда қуатым әлсіреп бара жатыр, организм әлсіреп бара жатыр деп айтсаң, мен орынды да. Енді жап жас қарқынмен андағындай жерде ішкен ұят сияқты. Назарбай, сен бүгін ішіпансың ба, не боласың? Сен вообще көп ішіп алғансың ба? Сен не қуатсың? Мен сені просто сұраған ғой, сен отыршы тыныш. Немене қуасың сен де білем? Зарина сес қойған ау соған қарағанда. Көп қойшы, отыршы. Жоқ, Зарин. Бізде бүгін Назарбайдың бенефисі болып жатқан сияқты, кәдімгідей Назарбайға жасалған бағдарлама сияқты болып жатыр да, білмеймін бүгін Назарбайға не болғанын. Я соны сұрап жатқан ғой, не болғанын мен просто сұраған ғой, не ішіп жатқанын. Сұрағымызға жауапты жарнамадан кейін алайық. Я соны сұрап келіп жетті. Еуразия бірінші арнасынан алыстамаңыздар. Сонымен Назарбайдың бенефисін жалғастырайық, не дейсің енді? Тағы да не істеп таң қалдырасың бізді? Мен өзім дәлелдеу үшін мен негізі Чапайда не бар, лаборатория бар үйім қасында, сол жерге тексерткенмін. Мен де ақымақ емеспін ғой, конкретно. Жоқ, дұрыс, әсел айтқанда дұрыс, бірақ та мен де өзім давайлаймын, өзім жақсы көремін енді, шын айтсам. Сен қоя тұршы, мен еркектігім Назарбай, ашқаным бір минут қолбама, анан алда жауап кетші ана жаққа бар. Жоқ, Назарбай. Негіз бар ғой, Назарбай таза қазақтың қарапайым, жүрегін аузын ашса жүрегі көрінетін жігіт. Еркек өзің еркек істеген дәлелдеу керек. Жоқ, енді дәлелді ретінде істеп отырмын. Назарбай, мен саған риза болып отырмын. Шынымды айтсам, қазір тұрып маңдайыңнан сүйгім келіп отыр. Мен бірінші көргенде бауырым жақтырып қалдым. Бұл жігіт те ақымақ емес, ішуге болатынын білгеннен кейін ішіп отыр. Мен Назарбайдың қолынан не болса да ішуге дайын, бірақ у бермейтін шығар енді. Жоқ. Иә, Данияр. Назарбай. Ана қазақта ауыр сөз бар да. Қанішер екенсің деген сөз бар да. Дәл өзі жайлы дейсің. Тура сен жайлы айтқан сөз екен да. Нағыз сен бұғының ғана емес, біздің де қанымыз ішіп отырмын мына жерде бар ғой. Сыртқа шығыңызшы, сен ойын бар да. Дұрыс қой, өздері кетемін дәлелдеу керек қой өзіңіз. Бекболат. Онымен дәлелдемей ақ қойшы еркектігін. Жоқ, дұрыс. Бекболат. Сенімен кеше қол алыстық. Иә. Бірақ менің жыным әлі саған басылған жоқ. Неғып сен ана далбаса әңгіме айтып отырсың. Далбаса емес, энергия берсе кеше көрдік қой, бір ударға тұрмай қалдың ғой. Сол ма энергия саған? Сен не деп отырсың бауырым? Жігіттер, аха, жол бермеңіздер. Бекболаттың неге үйтіп отырғаны мен үшін түсініксіз. Болмайтын әңгіме айтып отыр да, энергия береді. Негізі мен дәлелдеп беру үшін, бірақ та Аша ханымды мен құрмет етемін. Рахмет. Аша ханымды. Мен негізі нағашыларым Шымкенттен, арман менің нағашым жақ десем де болады. Сосын айтып жатқаным, арман үшін Аша ханым. Сен үндеуші, сен сөйлемей қойшы бауырым. Негізі Назарбайш, аңғалақ тақпаған жігіт қой, ойына келген сіздерге көрсетіп не істеп жатыр, ол жағын дұрыс түсінсеңіздер дейтін едім мен. Енді Назарбай өзі ақырында бозарып бара жатсың ба, жақсы ма бәрі? Бәрі дұрыс па? Аша ханым, жаңа Данияр айтып еді ғой, мен не берсе де ішемін деп, барып сен де ішсейші. Ай, Дәулет, барып ішсейші. Ішсің не, еркек? Абылай хан бауырымызға ұқсатты ма осы бауырымды? Оны тексертіліп, мен негізі ішіп көрмеппін, бұндайды ішпеймін де, бірақ Назарбай бауырымның қолынан ішемін мен. Иә. Бірақ маған
Шынайда, маған бар ғой. Айтуға мұрша беріңіздерші. Мүмкін болса айтайын. Айтайын. Назарбай бар ғой. Ешқандай жамандығы жоқ. Жап жақсы жігіт. Тіл тигізе алмайсың бұған. Мен шем. Нағыз еркек. Нағыз еркек. Мен айтайыншы, бір минут мен айтсам бола ма? Бұғының жаңағы мүйізін кім айтты жаңа? Ең бірінші, сол кезде ғана ішеді. Ал мынау қазір тұрып қалған қанды сіздер қаншама микроб бар ішінде, қаншама ішінде уже тарап кеткен. Жоқ, мен дәлелдедім. Енді дәлелдесеңіз, сіздің жаңа біздің дәулеттің денсаулығы сіздің мойныңызда болып тұр ма қазір? Менің ойым, сіз бұны ішпеуіңіз керек. Мүйізін тілдей сойып, ыстықтай ішу керек. Негізі дұрысы сол. Негізі мамандар істеп береді. Бекболат, микрофонды Даниярға бере қойшы. Саған бермесін микрофонды, иә? Әйтпесе төбелес шығаратын бір ой бар ғой, әдеті бар. Бір бұғынған ішкені ұшқамай. Әне. Бір ұрттады. Өзінің айтқанын демек істеді. Маған Назарбайға сұрағым бар. Назарбайға сұрақ бола ма? Болады. Менде бай бір қойылы. Әсел? Беделдігіңіз бар ма? Жоқ, Аллаға шүкір. Бесплодия бар ма? Жоқ, жоқ. Неліктен ішіп отырсыз сандағы нәрсені? Өзіңізді жиіркенішті қылып көрсетіп, қазақ халқын алдында не істеп отырсыз клоун боп. Клоун емес, ол ішім келеді, осы таза өзі. Ода тұрған не бар? Аша ханым жағдайын білесіздеріз. Келмейсің бе сол кісінің алдында қанша отырғанын кішкене ойлансаңдаршы. Барлығымыз қазақпыз ғой, кішкене. Алып кетші бар. Бастарыңды қоссаңдаршы кішкене. Сен сөйлемеш. Шегіртке сияқтысың бар ғой, сөйлемей қойшы. Назарбай, прям. Алмас, бағанадан бері Алмас сөйлей алмай отыр. Назарбай, сен немене болған, саған не болған бүгін саған? Жоқ, қойшы, саған не болған бүгін саған? Қуатсың ба сен өзің? Бүкіл Қазақстан қарап отыр ғой, сен не істеп жатырсың өзің? Сен қарамай, сен сөйлемей қойшы. Алмас, қойшы. Ол қан ішіп жатса, сен сияқты пива ішіп жатқан жоқ қой. Қойшы болды. Тыныш отыр дедім саған. Сен менің аузымды жаппа, біле. Ауызыңа ел отыр, қызға. Ауызыңа ел отыр, не сөйлеп отыр, қызға. Бір қызық жағдайды кішкене көрермендеріміз көрсін. Назарбайдың не істеп жүрген, Әлімжан бұндай видео түсіргені жайлы бір қызықты шығарып едік эфирге. Бұл төбелеске ұласатын түрі бар сияқты, осы жерден тоқтатайық деп ойлап отырмын.